Сәлем достар, сіздермен бірге Мейхан атында және Жайдарма блог. Бүгінгі блог ерекше, себебі біз ойналы тарихқа толы түркі елдерінің рухани астанасы Түркістан қаласындамыз. Түркістан облысы әкімдігінің қолдауымен және Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығы мен Жайдарма филиалының бірлесе ұйымдастырып отырған Түркістан облысы әкімі кубогы 2023 ойынында қандай командалар өнер көрсетеді және бүгінгі жеңімпаз кім атанады екен, бізбен бірге болып тұрыңыздар. Кеттік. Құрметті көрермендер, бірер минуттардан кейін зал лық толып, біз ойынымызды бастаймыз. Бүгін өте бір тартысты бәсеке болайын деп тұр. Түркістан облысы әкімі кубогы, жүлделі 3 орын және қомақты жүлде қоры. Бүгін бізде жоғары лигадан 10 команда қатысады. Кішігірім жоғары лигаға дайындық, жартылай финалға, ширек финалдық ойындарға разминка деп айтуға болады. Олай болса, командалар қайда екен, соларды іздеп таппай жүрмін мен. Жүрсір. Жалпы өзім жүрген жерде футболка бергенді және футболка сыйлыққа алғанды дәстүрге айналдырып жатырмын. Бүгін мен жастар ресурстық орталығынан естелікке осындай әдемі футболка алдым. Өзімнің суретіммен және де айта кететін жайт, міне әлі киіп жүр. Өткенде біз Бішкекке барған болатын, Қырғызстанда батыл ойындарына, сол кезде берген футболканы әлі киіп жүр. Қайта ашы жауы, ашы жауы. Сіздің көзіңіз ғой? Менің көзім бі. Қалған ойыншылар қайда? Қазір келеді, олар жаңағы дайындықпен. Жалпы қазір деген ол қандай уақыт аралығы, мен неге әлі күтіп тұрмын? Бір 10 секундта кеп қалады. Қай, санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бәрі келді, не деген команда. Қайсыңдар, кендір, қош келдіңдер. Сізден ашып жап, ұстаңыздар. Міне. Жақсы, бүгінгі тағы да футболкамен, сізде футболкамен. Осындай бізде Жайдарманың достық мекені. Өте ұқыптымыз біз. Өте ұқыпты жігіттер әлі киіп жүр. Бірақ футболкасы бар да. Енді бір футболка керек екен, Жақсы, сұрақ, бүгінгі ойынға дайындық қалай? Алда жоғары лига ойындары келе жатыр. Материал жағынан қиыншылық болып жатқан жоқ па? Ұшамыз. Бәрібір ұшамыз. Бұйыртса да қызы. Неге ондай шешім қабылдадыңыздар? Қарсылас Ақпен бірге болғандықтан ба? Иә. Өткен сұхбатта Ақпен бірге тек жуалдағы ағаларымызбен кездеспесек екен деп айтқан болады. Сіздер біз ұшамыз деп тұрсыздар. Ол қалай? Енді қызын жолы жіңішке ғой. Өтеді ғой қыздар. Бүгін жүлде қара? Білмейміз. 1 миллион. Ақшаны несінен. Бізде ақша ойлап жүрген жоқ. Ақша қумаймыз деңіздер. Бұл біз үшін тренировка, спарринг. Жақсы, 1 миллионды алған жағдайда не істейсіздер? Ауылға апарып мектеп саламыз. Садик саламыз. Больница саламыз. Жақсы, рахмет. Ауылымызды көріп кетеміз. Оған жетпейтін сияқты ма? Ставка тігеміз. Жетпесе істейміз. Жетпесе ішеміз. Мына кісілер жоқ деп ойлаңыздар. Рахмет. Алатау үйесі, қош келдіңіздер. Түркістанға бірінші рет келіп жатсыздар ма? Иә, бірінші рет келдік. Мен осы сияқтықым ғой, почти. Қызылордадан кейін осы жақта жүремін мен. Жақсы. Түркістанды араладыңыздар ма? Жоқ, әлі аралаған жоқпыз. Бұйырса аралаймыз деп тұрқ енді. Кешке ойыннан кейін. Үлгересіздер ма? Үлгереміз, түнгі 3-те пойызымыз соған дейін қыдырамыз. Түркістан жабылып қалмай ма? Жақсы, әдемі, күшті, жылы. Жабылып қалмай ма? Жақсы, қайтадан қойын сұрақ. Түркістан қыздар, ұлдар, жігіттер қараңыздаршы, қандай әдемі әшекей тағып алған. Бұның аты? Білмейді ғой. Ойынның алдында қобалжып тұр деп осы жерде бүйтіп. Жаба қояйық. Білесіз ба? Жоқ, білмеймін, ұнап отыр жүрген. Шашпау. Шашпау, басқаша ғой, шашпау. Шолпы, иә. Өткен ойында Даникер мырзаны алып шықтыңыздар сахнаға. Одан кейін көрермендер жазып жатыр. Бұл ходты плей-оффтық кезеңдерге қалдыру керек еді. Себебі келесі ойында бұдан да таңғалдыратын ойын шоу жасау керек енді. Не істейді олар деп жазған адамдар бар. Біз ол кісіні плей-оффқа сақтағанбыз шынымен. Бірақ ол ойында шығармасақ, бізге плей-офф болмай қалатын болды да. Сосын тез шығарып. Момент ол өзін шығарады, сосын шығарып. Дайындық қалай? Дайындық жақсы.
как осыдан сразу астанаға шығып кетеміз ертерек сөйтіп жақта барып дайындала береміз ғой өзіміз. Сіз Түркістанды білем дедіңіз. Түркістанның 7 кереметі бар екен. Соларды атап беріңіз. Оны білмейді Ну, екенмін. осы 7 Примерно айта кереметке берейін. кіреді ау деген. Әсіп. Жақсы, онда Түркістанның 7 кереметін білетін адамға іздеу саламыз. Бүгінгі біздің влогтың басты тірегі осы сұрақ болмақ. Кеттік, достар. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Мен естіп жатырмын, Түркістан облысының атынан шығамыз ау деген пікірлер, ойлар айтыпсыздар. Иә, Шымкенттің ақшасын тауыстық. Енді Түркістанның ақшасын тауыстық, Құдай қаласа. Шынымен солай ма? Шымкентте спонсор табылмады, уже қосылды. Енді Түркістаннан боламыз деп жатыр. Бұл сатқындық болмай ма? Сатқындық, ешқандай сатқындық жоқ. Түркістан облысы. Бәрі қатысы бар. Жақсы. Дайындық қалай? Ойда жоқта бірінші орынмен өтіп кеттіңіздер. Бірақ қарсылас осал емес кездесетін алдағы. Дайындық күшті. Мотивация болды ма негізі жалпы өткендеріңіз? Жоқ, бізде мотивация болған жоқ. Бізге айтты ағаларымыз. Еркін ойнаңдар, жайдарман ол деді. Сайыс ойнамаңдар деді. Өздерің рахаттарың ойнаңдар болды. Біз рахатымыз ойнаймыз болды. Не деген керемет жауап. Келесі сұрақ, Түркістанда баруға болатын жерлер. Ол ең бірінші бізде жаңадан салынған керуен сарайы. Ішінде бәрі бар. Сосын қайтасыздар. Жақсы. Онда Түркістан облысының, Түркістанның 7 кереметі. Түркістан 7 кереметі мен үшін, енді өзім үшін қоя, базардағы шәшілегі. Кереметтің бірі, ол бізде ең бірінші кесенеміз, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Одан кейін барып, сәл ары қарай өтсеңіздер, Арыстан баб кесенесі бар. Бізде одан кейін барып, мына жақта Укаш атамыз бар. Қаланың сырт жағында тағы да. Енді одан кейін ары қарай базарымыз бар. Ең мықты, ең бірінші айтылатын ол да. Алтын Орда ше Алматыда? Ал? Алматыда. Жоқ, Алтын Орда қап кетеді, біздің Түркістан базарынан. Сосын тағы не бар? Керуен сарайымыз бар, жақында ашылған. 5 ендеке болды. Одан кейін бар, шығыс моншасы бар, жақында салынған. Құрметті көрермендер, егер сіздер Түркістан 7 кереметін біліп жатсаңыздар, пікірге жазып кетіңіздер. Сіздерге мен медаль, кубок сыйлаймын. Бар. Бұл сұрақтың жауабын мен әлі таппадым. Бірақ сіз білетін сияқтысыз, Түркістан облысының 7 кереметі. Біздің облыста негізінен керемет жерлер өте көп, дегенмен де Түркістан облысына келген адамдардың әрқайсысы ең бірінші бару керек. Осы Түркістан қаласының Арыстан баб, Яссауи кесенелері деген сияқты керуен сарай, ал дегенмен де сырт жақта қанша халық білмейтін әдемі локациялар бар. Оның бірі өзіме ұнайтыны Мақпал көл. Ол екі таудың арғы бетінде орналасқан керемет тау аясындағы көл. Екіншісі осы, үшіншісі Ақсу каньон. Төртіншісі Сайрамсу кіші көл, үлкен көл. Бесіншісі келген адам міндетті түрде бару қажет. Ол өзіміздің Қасқасу, бағанағы Қасқасудың ішіндегі Сарайғыр деген локация. Сарайғыр, және де өзіміздің бабаларымыздың жайлауы ұлы жұрт, кіші жұрт. Наконец-то дождались. Бәрекелді, 7 кереметтен де көбірек керемет айтып бердіңіз бізге. Рахмет сізге. Қалайсыздар? Келіп қалыпсыздар. Оралдан Түркістанға келу үшін қанша уақыт кетті? Бірінші Ақтөбеге дейін жүрдік, жарты күн пойызбен, сосын Ақтөбеден бері қарай 20 сағаттағы пойызбен жүрдік. Күн жарым, 2 күнде уақыт кетті. 2 күн келдік. Мәссаған, Қазақстанның о шетінен бұл шетіне осы жайдарман ойындар үшін келдіңіздер. Бүгінгі жүлде қоры миллион теңге бас жүлде. Отқан жағдайда не істейсіздер? Біз Астана қаласына ертеңгі болатын ширек финалды ойындарға өкінішке орай демеушісіз кетіп бара жатырмыз. Егер Алла қалап ұтып кетіп жатсақ, сол жаққа пайда жаратамыз. Үлкен көмек болады, бәрекелді, керемет. Сұрайын деген машиналарыңызды алып келдіңіздер ме өздеріңізбен? Алып келдік, міндетті түрде. Осы жақта болады. Міндетті түрде осы жақта. Осы жақтан шығартып, мына жақта бане шығарту не екен? Арзан екен. Арзан. Мен болашақта осы жақтан әкелетін болып жатсыз. Осы жаққа тұру керек па? Мына жақта өмір сүру ұнап жатыр ма? Жақсы, Түркістан. Араладыңыздар ма Түркістанда? Жоқ, үлгерген жоқпыз. Бірақ күн өте жылы, сосын жаңағы бағалары бәрі тиімді, қолайлы екен. Ойламайсыздар ма, бұл жақтың бағалары осы жақтағы адамдардың жалақысына сай келеді деп? Меніңше солай сақ, сәйкесінше осы жақтың адамдары мүмкін
Оралдың жалақысы ол оралдықтар үшін орта, Түркістан жалақысы түркістандықтар үшін орта деген сияқты. Бізді бір таңғалдырған нәрсе бар, рухани астана бірде-бір түнгі клуб жоқ дейтін шын деген. Біз сөйтіп естідік, бірде-бір түнгі клуб жоқ. Әрі кетсе бір-екі лото клуб бар, букмекерский конторлар жоқ сияқты. Сол рухани астана деп бекер айтылмаған екен. Олай болса, құрметті түркістандықтар, осы сұраққа жауап берсеңіздер, Түркістан қаласында клубтар бар ма? Және жаңа букмекерлік орталықтар жұмыс жасай ма деген сұраққа біз бұл сұрақтың жауабын түркістандықтардан сұрап көрейік. Өте керемет идея үшін рахмет, жігіттер. Онда сіздерге кедергі жасамайын. Сәттілік. Бүгінгі ойынды ұйымдастыруға үлкен бір қолдауын көрсетіп отырған жандардың бірі Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығының басшысы Ернар Бектаев мырза. Көңіл күйіңіз қалай, жалпы бүгінгі ойыннан не күтесіз және жайдарман көресіз бе? Иә, қайырлы күн. Жалпы бүгінгі ойын жоғары деңгейде өтеді деп ойлаймыз. Екінші сұрағыңызға тоқталатын болсақ, жалпы бұл ойыннан не күтеміз? Жалпы облыстың жастары, Түркістан облысы өзіңіз білесіз, қашанда жайдарман отан болған, ал соңғы 2 жылдың көлемінде Түркістаннан мықты командалар жоқ жоғары лигада. Сол мақсаттан біз жастарымызды жоғары лига немесе осы бір жайдарманға баулу мақсатында. Жайдарман өзіңіз білесіз, қазір қаншама жастардың бірлестіктері бола тұра 20 жылдан бері үлкен сахнада жүрген, 20 жылдан бері бір үлкен тарихы бар жастардың қозғалысы. Мен өзім жайдарманды көремін. 2011 жылдан бастап көремін. Оған дейін студенттік шақтарымызда 2008 жылда студент шақтарымызда ойнаған кездеріміз болды. Студенческий вузда ойнадық енді ол кезде. Мен жаңа Есен ағаға да өзі айтып жатырмын, мен енді ойнадым, Мешвақта ойнадым, сосын Орысшада ойнадым. Ал шын мәнісінде мен жайдарма 2013 жылдан бері бір ойын үзбей көремін. Мен даже шутка емес, даже кодалар білем дегендей ғой. Мәссаған. Жақсы, онда кода сұрайын ба? Енді ауыр кода болмаса болады. Жақсы, онда бірінші оңай сұрақтан бастайын, жеңіл. Сіз үшін топ 3 команда жайдарман тарихындағы? Тарихындағы, жалпы, иә. Жалпы команда тарихында болатын болса, ол назар аудар. Бір. Екі, ол біздің Түркістаннан жалпы Оңтүстік Қазақстан облысының алғашқы чемпионы ғой, жайдарман алғашқы чемпионы, ол көз тимесін, Марат ағаларымыз. Кейін үшінші топ команда, ол меніңше Экспресс Ақтөбе. Бәрекелді. Онда келесі сұрақ, ең үздік ойыншы сіз үшін? Мен Даникер Оразбайды айтамын, ағамыз. Бәрекелді. Керемет. Көрініп тұр, ағамыз қатты көрерге жайдан. Жақсы, онда мен сіз келесі сұрақ қойық. Бүгінгі қатысатын командалар білесіз, жалпы маусымды білесіз, жартылай финалдық ойындар алда келе жатыр. Сіз үшін фаворит командар бар шығар? Мен үшін биылғы фаворит ол Ақпен-Бірге. Ақпен-Бірге? Ақпен-Бірге Астана қыздары сіздер үшін плюс бір жанкер Түркістан облысынан. Биылғы фаворит деп солар есептейміз. Жақсы, онда бүгінгі ойын әдемі өтсін деп тілейміз. Рахмет сізге. Сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, сіздер соңғы ойындарға қарап бұл командаға жанкер болып кеткендеріңізді білем. Тараз қаласына медиум құрамасы бүгін Түркістан облыс әкімі кубогіне таласуға келіп қалыпты. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Соңғы посттарда жаңағы Абибастың орнына кім келсін деген кезде көп медиум деп жазған екен. Енді Рудный да бар, Дежавю да бар, бірақ сіздер барсыздар. Реакция қалай болды? Бұндай қолдау күттіңіздер ма? Енді шын мәнісінде реакция өте күшті болды. Біз енді өзіміз ойлаған жоқпыз. Bir мезет өзімізде кәдімгідей андай үміттеніп қалдық. Бізді алып кетеді ау деп. Бірақ енді белгілі болып тұр, енді ол жерде біздің қатысымыз жоқ ол жолдамаға. Себебі жолдама негізі шын мәнісінде Дежавюде, ал олар Рудныйдағы ағаларымызға беріпті, достарымызға, бауырларымызға. Сәттілік тілейміз екі командаға да. Енді осы маусымда ойындарыңыз сіздерге мотивация берген шығар, келесі маусым біздікі деген бір ой пайда болған шығар енді, осы маусымда соңғы ойындарда енді Құдайға шүкір өте жақсы өнер көрсеттік. Сол қарқынмен де келесі маусымда жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Құду тарифы Бека Түркістан ағамыз келіп қалды. Барлығын мен инстаграммен жаттап алғам, сондай заман болып кеткен сияқты. Сізде мен Ханалтына дейсіз ғой, сияқты. Жақсы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Түркістанда бұндай ауқымды ойын болмалы біраз болған сияқты, иә? Естіп жатырмыз, Түркістан облысының облыс болып құрылғанына 5 жыл болыпты. Ойлаңызшы? Осы 5 жылда сіздер бір өзгеріс сезіндіңіздер ме? Нағыз түркістандық ретінде осы сұраққа жауап. Одан бұрын Түркістанға келіп жатқан жайдарманға рахмет. Үлкен рахметімді айтам, алғысым жаудырам. Өйткені жайдарманнан ойынымызда, карьерамызда аяқтаған 3 жыл болды ғой, бірақ кете алмайсың ғой бұл ойыннан. Бірақ баруға мүлдем бір жол жүрмейтін еді, бара алмайтын еді. Өзі келіп тұр Түркістанға. Сондықтан да қатты қуанып жатырмын. Жайдарман forever.
бұрынғы жайдарманшы болмайды дейтін сөз бар. Әрқашан жайдарманшымыз, сүйеміз, жақсы көреміз, номер 1 біз үшін. Сол үшін қош келдіңіздер біріншіден. Енді Түркістанның жаңаруына байланысты өте керемет болып өсіп өркендеп жатыр. Өзіміз адасып кетіп жатырмыз Түркістанымыздан. Осы әсірелеп мақтау емес, жайдарманның арқасында осы жаңарған Түркістанның жаңа азаматы болып жатырмыз. Жаңадан қалашықтар салып жатыр, сол жердің азаматтары болайын деп үйлі болып жатырмыз. Былайша келген кезде, сол жайдарманның арқасындағы барлығы да. Сол үшін өсіп өркендеп келе жатқан Түркістанның өсіп өркендеп жатқан жайдарманшысы болып жатырмыз. Бәрекелді, өте бір қуанышты жағдай екен. Үйіңіздің іші қуанышқа, берекеге толсын. Рудный береке емес, просто берекеге толсын десем қате ма? Ол берекені тез тауып алу керек еді. Жақсы, келесі сұрақ. Түркістанға келген кезде міндетті түрде бару керек топ 3 локация. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Және досым ренжіп қалмас үшін Аюфуд фастфуд орталығына бару керек. Әзиз дейтін досым. Бір оны реклама емес, ол айтпасын просто қат ұрады да, дәуді дейнесі. Сосын міндетті түрде Түркістан қаласының бір нәрсемен айтып кете алмайсың. Көп болып кетті. Қазір өзіміз әлі барып үлгермеген жерлер бар. Түркістан қаласының өсіп өркендеп әдемі болып келе жатқан жаңа нысандарына баруға болады. Керуен сарай мысалы, соның өзінде бір 10 шақты, 20 шақты локация бар, әдемі керемет. Бүгінгі мен тізімді көрдім. Көбі сырт жақтан келген жоғары лиганың ойыншылары. Алда оларда ширек финал, жартылай финал келе жатыр. Оған қарамастан да келіп отыр. Бірақ мен тізімде түркістандық команданы көрмедім. Бұл не деген сөз? Біз үшін де өте қиын болды бұл жағдай. Барынша тырысып көрдік. Баяғы сол Ақтау Тарифа деген командамен тағы жиналып бір өзіміздің жерімізде вне конкурса болса да ойнағымыз келді. Дегенмен де қазіргі жоғары лиганың командалар Арыстан, Жолбарыстар ойнап отыр ғой шеттерінен, қорқынышты. Сол үшін біз кішкене уайымдадық. Дегенмен де мені білесіздер ғой, жайдарман тарихында Әліби Басаров құсап командаларды ауыстыру дегенге шебермін. Сол Әліби ағамыздың командасына ойнайын бүгін. Ойнайсыз ба? Қазалы құрамасына тағы да бір рет шығамын. Ал және командалар қазір барлығы жоғары лигада жүр. Бұл сахна енді бұл кісілерді ойыннан, лигадан шаршатады деп ойламаймын. Өйткені өте жеңіл зал, Түркістан халық жайдарманға қатты күтіп жүр, сағынып жүр. Сондықтан да бір рахаттанып, келесі ойынға күшті бір күш жинап кетеді деген ойдамын. Баршаларына сәттілік, мықты жеңсін деген ниеттеміз. Бүгінгі осындай әдемі ойынды ұйымдастыруға көмектесіп отырған Түркістан облысының әкімдігіне, сосын Түркістан облыстық жастар ресурс орталығының басшылығына алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Мырза. Қалыңыз қалай аға? Жақсы, шүкір амансың, жаймен деп. Өздеріңізде? Ойын жүргізуге келдіңіз ба? Жоқ, жүргізбеймін. Ойнаймын. Ойнайсыз? Әлі ойнайсыз? Әлі ойнағанда, почти соңғы ойындар ау осы. Жаймен деп, бүйтіп. Соңғы деген... Чемпионаттан жаймен деп шығып, сосын әкім кубоктарынан бір-екі көрініп, жұрт жоғып кеткен дұрыс қой. Или ойлап отырмын, келер жылы Есен аға қыздар командасын көбейтемін деген ой айтты да, соған мен құптап, клин қыздарды қосып алып шықсам ба деген ой бар. Енді өткенде комментарийді оқып қалдым. Не деп? Абибас кетеміз деген кезде қазалы маусымға дайын деп жазып қойыпсыз. Иә, неге соны алып жүрмеді деймін, бәрібір айтып былыға батыр ғой бірдеңелер істеп. Арасында бізді қосып жүрген кезде қырғын болған халық хайп болар еді негізі. Болмай қалды. Сосын, иә енді, ничего енді мен орма Рудныйды алып тұғын десең. Рудныйға бір не болсын. Рудный биыл чемпион болатын сияқты. Неге десеңші? Өйткені мен жоқпын ғой дейтін бар ғой. Бәрекелді, біздің Әліби аға әрдайым бабында. Жақсы, бүгін 1 миллион теңге жүлде қоры дейді. Отып алған жағдайда не істейсіздер? Енді бізге 900 мың түседі ғой, енді 110%-ын ұстап қалатын шығар десе. Бір есептеп тұрсаң ба. Не істегенде тазасы өзімізге команда өзге сала ма? Команда, иә, обязательно өзге сала. Сосын үй салып жатырмын ғой. Саған керек болып тұр. Мәссаған, біздің жайдарманшылардың барлығы үй салып, үй алып, мына жақта қатты, көп қуаныш жағдайлар болып жатыр екен. Өте жақсы. Бәрекелді. Үйді бастап қойдым. Құдай қаласа енді келер жылы айтып ішіне кіріп алсақ, амандық болса. Сондай нәрселер бар. Түркістан облысының құрылғаны 5 жыл болыпты. Сол 5 жылда енді Қызылорда жақын ғой енді. Былай Орал деген, Астана дегеннен қарағанда жақын. Сол 5 жылда бір өзгерістер байқалды ма облыста? Сол бойынша айтсаңыз. Иә, байқалады. Неге өйткені кіргеннен бастап өзгерген ғой, баяғы Түркістан емес. Кәдімгідей адасасын. Бүгінгі ойынға да біз сол адасқан соншамалықта бір гид алып алдық. Ол гид бізден бірге ойнайды,
бека бека түркістан деген жігіт сол арнайы жол көрсетіп бізге былай әзілдеу керек деп бағыт бағдарын беріп отырып біз ары қарай соны келтіріп отырамыз. Енді жақсы негізі бекамен де талай жұмыс жасап жүрік, стиліміз бірге келеді ғой бізге, сөз анау мынау деген сияқты. Енді жақсы ойын соңына қойып қойып сол шамалы халық шаршап қалмаса мүмкіндігінше жақсы ойнаймыз. Бірақ енді жаңағы сөздің басына сұраққа оралайын. Түркістан сөздің шыны керек, біз Қызылорда күннен күнге дамып жатырық па десек, жоқ, Түркістан бізден 10-15 есе күннен күнге дамып келе жатыр. Сол үшін мен қуанам ол үшін. Енді бұрынғы Түркістаннан кірген кезде бірден атып шығатымыз. Өткен Шымкентке кетіп бара жатқан кезде, жолай өткен кезде кірген кезде атып шығатымыз. Қазір кірсек атып шығуымыз қиындау, өте үлкен болып кеткен. Сол бізде Қызылордада сол жағалау деген сияқты, бұл жақта да бөлек жағалау, бөлек бір орталықтар, бөлек бір қалашық салып жатыр ар жақта. Соны көріп таңғалып жатырмыз, өте тамаша. Бірінші сипатым осылайынан. Екінші сипатым мавзолейдің жанында бұрын жаман нәрселер көп болатындығын. Қазір бәрі жақсы нәрселер, жаман нәрселердің барлығын жаңағы астарлы ақиқатқа жіберген екен бәрін сояққа десе. Астарлы ақиқат туралы сұрауды ұмытып кетіппін ғой мен бұл влогта. Сосын 300-мен енді әдемі емес деп айта алмаймыз ғой. Бұрында өзіндік бір жаңағы ғимараттардың әдемілігімен, өзіндік бір қаланың құрылыстарымен ерекшеленген. Биыл осы жылы мен бірнеше рет келдім. Намат лигасы арқылы сөздің шыны керек Астанаға ұқсас үлкен-үлкен ғимараттарды, үлкен-үлкен стадион, басқа нәрселердің бәрі салып жатыр. Сол үшін қуантады осындай нәрселердің бәрі. Және де бір ғана нәрсе айтайын, біздегі қызылордалықтардың барлығы Түркістанға жұмыс істеуге кетіп қалып жатыр. Өйткені бұл жақ жақсы, қолайлы, ақшасы, айлығы бәрі жақсы шығар. Солай әдемі осындай сөздің шыны керек әкімдік тарапынан қолдау болып тұрса, тек қана жайдарман емес, барлық сайыс түрлеріне де осындай қомақты қаржы қойып, үлкен сайыстарды өткізуге болады. Және де бір айтарым нәрсе, бізге 1 миллион деген қатты қызық емес, өйткені 2 миллион алған адамбыз деп әңгімелер отырса. Және де жайдарманның көлігін жеңіп алған адамбыз, сол үшін что-то ондай қатты қызық емес деп отырсаң. Бірақ сондай көріп жүргеннен кейін 1 миллион қатты не болмағаннан кейін біз енді не ғой өзі бір магнитіміз бар ма өзі? Ойнап жүргеніңізге міне 18 жыл болды ма? Қой, 18 жыл деп артық айтпаңыз, 15-16 жыл айтты. 16 жылға кетті. 16 жыл бойы жайдарманға еркелеп келе жатқан Әліби ағамыз енді бүгінгі ойынға сізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Бүгінгі влогта біз бір қатар көрермендерден, қатысушылардан сұрадық. Түркістан қаласында көптен бері бұндай ойын ұйымдастырылмапты. Және бүгінгі әкім кубогы ол Түркістан халқы үшін расымен де кішігірім бір сыйлық болып тұр екен. Әкім кубогы ұйымдастырудың маңыздылығы осы тұста, сол туралы айтып кетсеңіз. Енді Түркістан өз алдына облыс болды. Түркістан бұрынғыдай жай ғана жаңағы бір облыста қалай емес, облыс орталығы. Сондықтан бұл жерде де жастар арасында осындай бір өзіндік жаңағы мәдениеті бар, өзіндік бір қалыптасқан жүйесі бар, осындай дүниелер керек. Сондықтан біз үшін өте маңызды, қала үшін де өте маңызды. Бұрын енді Тайқазан, басқа да дерлік республикалық сайыстар өткізіліп тұратын, кейбір сайыстар тіпті осы аймақтық деңгейде ғана еді. Бұл жерде мысалы республикалық жан-жақтан командалар келіп жатыр. Және телевизиялық жобада жүрген командалар бар. Және осы жайдарман арқылы біз осы Түркістанда, Түркістан облыс аймағында бірнеше командалар шықты ғой. Жаңадан бір қозғалыстың пайда болуы, леп болуы, жаңа бір әдемі дүниелер пайда болуына септігін тигізетін сайыс деп ойлаймын. Енді басқа да жерде ұйымдастырылып жатыр, бірақ бүгінгі сайысқа облыс әкімдігі, сонымен қатар жастар орталығының басшылығы өздері соншама белсеніп қатысып жатыр. Сондықтан келген командалардың да жай командалар емес, мүйізі қарағайдай топтар бар. Жақсы көңіл-күй сыйлайды деген ойдамыз. Және бұл тек қана осы бір реттік ойын емес, жыл сайын өзінің бір жүйелі түрде өткізетін сондай жастарға арналған сондай бір жобаға айналса екен деген тілегіміз бар.